Менин өзүмдүн эң үздүк деген тек гана табыс тауып эмес, билгениме бөлүшүп жүрөтүн мейрбан жүрөк студенттер менен осылай биригип түшкү тамак ичүү, әңгімелесу. Сон бастайын деп отурмун, сонун биринчиси бүгүн болайын деп атыр. Бул жерде Лала Гүл деген карындашыбыз түбү Монголиядан келген. Казыркы 14-чү агымдын биздин студенти әлі бітірген жоқ, әлі бір 20 күндей уақыт бар ғой, деймін, 20 күндей. Сонымен Салтанат мұғалім, UIB-де сабақ береді. 14 тағымды оқып жатыр. Айсамал, сен 13-ті, не? 13-ші. 13-ші бітіріп кет. Сонымен енді ары қарай түскі тамақ кеге бір жағынан тамақ ішіп отырып, бір жағынан әңгімелесіп отырайық. Алдымен кімнен енді әлгі кішкене сендерге қарағанда тәжірибесі мол, бітіріп кеткен. Айсамал жайлы. Айсамал бастасын. Айсамал, өзің қанша қалай келдің, қанша табыс таптың, сен қандай салаң таңдап алған? Мен таңдап алған салам трейдер ручка болады. Менің атым қазір Айсамал емес, трейдер ручка деп аталынады. Қайда барсам да трейдер ручка беріп кел деп шақырады ғой мен деген. Одан кейін бұл жаққа келуге әкем себеп болған. Сол ең алдымен бар да бар деп осы жаққа жіберіп. Сонымен келгеніме өте қуаныштымын, көп нәрсені білдім осы жақтан. Таргетинг білмейтін ниша деген сөзді үйренгеніме мәзмін, өйткені қазір барлық жерде ниша ниша деп сенген. Саудаға жоқ адам болатын өмірімде. Сауда өте нақ болды қазір, шын айтсам. Өйткені өте қызық, клиенттермен сөйлескен, неше түрлі адамды көресің ол жақта. Өзің содан бір ана адаммен сөйлескенде бұл жақта тек қана сайт жасау емес, психологияны да, ерік жігер сабақ, таңғы 6-да қалай ояну керек, сенген соның барлығын үйреніп. 6-да емес, қазір нешеде оянып жүрсің? 6-да. Таңғы 6-да. Үлгересің бе? Иә. Ең алғашында есіңде ме сен мынау дұрыс емес таңдап алғаныңды? Иә, ол кезде күмәнданды менді. Нишамды несеп сата алмайсың деп 16 штук заказ бердім. 16 штук маған енді көп болды, өйткені трейдер ручканың бағасы қымбат болғаннан кейін. Сонымен қалай сатасың деп одан кейін оңбасылардан сұрай бастадым. Мадижанға барып не істеймін, не істеймін деп мектепке бар дейді. Ешқандай мектеп емес, OLX-тан ақ сол күні келді, товарым келді. Мынандай список жазып қойған клиенттардың, түгел звондап шықтым. Ол звондаған адамның бесесі ғана. Жарнаманы қалай сен қазақша орысша жібердің бе, орысша жібердің бе? Орысша жазып жібердім, орысша жаздым. Тақырыбын түгел ұсын. Тақырып мен 4 ұлмен, тек қана 4 ұлмен сол көмектесті. Технологиясы. Сөздің қалай адамдарды есеп. Бұл жаққа подарка деп сенген скидка, сөйтіп адамдардың несін көңілін аладым. Сол кезде біз қалған 13-тікті қалай өткіземін деп күнде жексен сай тауға шыққан кезде таудан түс келе жатып ойлаймын ғой, енді қалай өткіземін ана 13-тікті қабая деп өз бағасына беріп жіберген бе деп күмәндандым. Сонымен таудан түскен кезде ана сет ұстаған кезде звоноктар келіп жатыр. Новый годтың қарсаңы барлығы балаларына подарка алу керек. Сонымен деген апарып бермей тұрмақ, сіз қайдасыз, өзім алып кетемін дейді ғой. Сөйтіп өздері келіп бірінен кейін бірі алып, одан кейін ручкам бітіп қалды. Бітіп қалғаннан кейін тағы 25 адам звондады. Каждыйына отказать ету жаман екен, енді ручкам жоқ деп ше. Келесі жол келеді, келесі жол келеді деп олардың да номерін жазып отырмын. Одан кейін келгеннен кейін звондаған кезде күтіп жүріпті. Содан кейін алған жоқсыз ба десем, жоқ, ол торговый домда да бітіп қалды дейді ғой. Содан кейін оларға да өткізіп тағы да заказ беріп, сонымен осымен 36 штук өткізген шығармын. Қанша таптың пайда? Пайдасы ең алдында 110 мың болды, бір айға жетпей, екі апта ішінде ма, үш апта ішінде. Сол кезде ең алғаш рет отбасымызбен қуандық. Маман басында жібермей қойды. Иә, неме дейді? Мама, ой, оны не қыласың, одында жұмысын жаса деп, ой, осы жұмыс деймін ғой, бизнес деп. Сенген папа, мен тауып жатырмын ғой ақшаны, сен үйде отырып қалай ақша бермей отырсың деп. Сенген бергізді ғой? Иә, бергізді. Сенген деген, бірақ қайтармаймын сендерге деп енді алдым. Сөйтіп алдым. Қазір не дейді? Оны екі есе қайтармын негізінде, өйткені Сарыағашқа барып келді олар. Сол кезде 85 мың бердім оларға, өйткені жетпей жатты да. Қуанды? Иә, қуанып, бизнесіңді ары қарай жалғастырып, университеті шықса соған да қатысшы дейді ғой, қанша болса сонша төлеп қатысшы деп. Жалпы табысы қанша болды? Жалпы табысым 250-ге 250-260-ға шығып қалды. Енді ары қарай не істеп жатырсың қазір?
Тегеде ручкам тагы бит калды. Болрак тапшырыш бер. Башка немен, ниша немен толтур деп айттым мен. Башка төрлөрүн кошайын деп жатырмын. Сенген тегеде ручкагын касына башка да балдардын сана сезимин оятатын, ийкени балага азыр көп бөлүнөдү, көп көңүл бөлүнүү үчүн жай оюнчуктан караганда курастыргыч, мындай агачтан жасалат. Оган да заказ берип койдум. Келсе, жаксы жана чтыруу сайт жасап, сону рекламировать этип адамдардын. Жаксы шагын, мисалы Казакстанда сол балдарды жетилдиретин жана шагын оюнчуктарды таза казак тилинде жасауга да болот. Энди өтө кыйын эмес. Сонун кийин сен сондай оюнчуктар тауып алып, сонун кийин бир өндүрүш орундарын издесең, мен айтам го, физиктер, лириктер деп. Физиктер колунан бир нерсе жасай алатын кадр. Шагын жыйхаз фабрикалар жумушсуз отургандар керемет көп. Соларга барып айтсам, мисалы мына туура ушундай кылып жасап бер, бирок казак тилинде. Ошондон кийин мен айына 100-ын, 500-ын, 1000-ын алып отуратын болом. Керек эмес, согон карай акырындап ауыса баштап керек. Негизги саудадан неменеси, сауда менен баштап капитал жыйнап алгандан кийин, ошо жерде өндүрөтүн болсоң, сонда сен мына теңгенин кунсуздануунан, доллардын өскөнүнөн коркпайтын болосуң. Казыр мине казыркы кез өндүрүш менен айналыса баштайтын кез. А мурун теңге 180 болуп турган кезде өндүрүш өтө тийимсиз болот. Казыр өндүрүш тийимдүү. Сол жагын ойлонтура баштап. Жаксымы? Шын мааниде эң алдымен товардан баштаган дурус экен. Услуга дейбиз го. Негизи товар менен баштаган кезде кичине адамдар менен сүйлөшүп болуп чын. Тажрыйба жыйнап. А услугада уже саган өтө оңайраак. Жана алгачкы капитал жыйнап аласың, сонун кийин саган бирөөдөн карыз алуу, болмаса кредит алуу, кредит алгандан кийин сен банкке несиеге жумуштайсың да. Алгач капиталды жыйнап алгандан кийин сонун өндүрүшкө салсаң, сонун уже коркпайсың. Кредит кайтара алмай, ана залог койгон нерсем кетип калат, банкрот болом деген сыяктуу. Маган өтө катты унаганы, анда баягыда зарплатабыз өзүбүзгө жетпейт го. Биздин кезде бүткүл сакыйдан ломбард кылып тизесиң, зарплата алган кезде карыз аласың, адамдан аласың, зарплата алсаң түгел кайтадан кутуласың, тагы да кайтадан, кайтадан сүйтүп ай сайын сүйтүп кайталанат. Сонун кийин ойлойсуң го, эмне көтөрмөйт, баштыктардын эч кайсы көтөрмөйт го. Жалаакымда 80 болду. Сонун кийин эмне көтөрмөйт, башка жактан тагы да пока что сен үйрөнбөгөнчө саган төлөмөйт нени. Сонун кийин өмүр бою осылай болуп өтө ма деп содан түңүлүп кеткем. Чын айтсам түңүлүп эмне иштесем болот деп ноябрь, декабрь айында эң соңунда сонун кийин сүйтүп жүргөн кезде акем да байкады оны. Сенген несе мен папага барып мүмкүн өзүңүз жумушка аласызбы дейм го. Жакшы, жакшы. Сиздин эге тез-тез сүйлөп сондай асирленип жатканыңызды анык байкоого болот, кандай бир осу мектептен асир алып табышка жетип жатканыңызды. Бир сурак койгум келип отур, жалпы осу бизнес баштауга дейин кандай болду өмүрүңүз? Бизнес баштаудан кийин калай өзгөрт убактыңызды калай пайдаланып жатырсыз? Шын айтсам, сол казыр бирөөнүн кол астында иштеген жумуш өтө скучно. Шын айтсам, скучно, сосын ошол жакта көбүсү убакыт өткүзүү менен отурады го. Таңга 9-дан кечке 6-га чейин убакыт өтүү керек главный аларга. Содон кийин ай сайын бир сол стабильный зарплатаны алуу менен өтөдү. Менин ишим пысат, ана жакта эмне убакыт өтүп болмайды. Еще бастыктар битип-битип кирип калса шошуп отурат да, бир типа бир нерсе менен айналышып отуруп керек. Компьютерде анан аша калат, одон кийин кеткенден кийин кайтадан расы. Ай мен ишим пысат, мен барып сурайм го, маган бир нерсе бересиз ба, маган жумуш бересиз ба, мен бир нерсе жасайынчы, ишим пысты деп. Сонун кашан камытып кашан чечет мында. Эң максатым ошо Алматыда жумуш иштөө болгон. Сенген өйткени кресте алыс, өзүм ошо жакта Алматыда тургандан кийин бул жака 2 ай срок берген, сенген 2 ай маал болгон жок, сонун 2 айдан кийин эмне айтат экен деп күтүп жүрмүн. Негизи сен камыт чечүүгө уже дайынсың го. Адам мисалы иштеп жүргөндөн мисалы ар карай осу билими менен осу табандылык менен жалгастырсаң саган 1 миллион теңгенин абалы алыс эмес, айына кирип турат. Энди жеткиликтүү билим бар. Энди бир эт бир май болсун да салтанат. Мектептен жүргөндөн анан өзүм айттым го, абайдын окууна катышкам, абайдын сөздөрүн бир аз сиңирип өстүм дедим адебиетти жүргөнгө. Мына эрмчектен салактык, салактыктан жамандык, биринин бири туады, жоголор сүйтүп адамдык деген. Блокнотума жазып коем. Ягъни эрмчек болмоого тырысатмын, эрмчек болмоого тырысып өзүмдөн көчүлгөн адамдардан бир жакшы нерсе көрсөм, бирден сону өзүмө кабылдап алууга жана өзүмчө муну дамытып өмүрдө пайдаланууга тырысатмын. Сонун осу бизнес баштоо мектебин, былай айтканда, көрүп жүрдүм сиздердин сабактарыңызды, YouTube'тан, интернеттен көрүп жүрдүм.
Бирок нақты сол жерден бір өзіме керекті білім ала алатындығыма болмағанда бір нәрсе үйреніп шығатыныма сенімді болдым 100%. Яғни оның келіп оқитын бір итермелейтін бір белгілі бір себеп жоқ болды менде. Одан үйлендім. Үйленгеннен кейін отбасын асырау, квартира жалдап тұрамыз. Сен талайдан бер көріп жүрсің. Иә. Содан кейін барып қосымша табыс табу керек болды. Қазіргі табысында былай халықтық деңгеймен салыстырғанда жаман емес. Бірақ мен Алматыда тіршілік етіп, жақсы өмір сүру үшін бір тезірек баспана алу үшін жеткіксіз. Сөйтіп идея келді. Бизнес жасаймыз. Қосымша менен басқа жігіттер жасап жатыр, достарым бар, небір жасап жатқан. Мен неге солардан кеммін деп ойлап жүр, көшеде кетіп бара жатып ойлаймын, не керек бұл халыққа? Яғни бір жаңа нәрсе шығаруым керек. Лап етіп жанатын, сіз айтпақшы. Сөйтіп жүрмін де, көшеде жүрсем машиналар көп. Шаң басып тұрады, қар басып тұрады, оны тазалап жатады. Көршімнің өзі қиналып кәдімгі қатып қалған машинасын айтады. Сол ой келді маған, осыны жауып қоятын бір жабу. Адам бір куртка киеді ғой, сол сияқты оған бір куртка болса деп. Ойладым, бұл менің басыма келген идея емес, бұл негізі шетелде, басқа мемлекеттерде бұл бар шығар, бұл жасайтын шығар. Мен көрейін де бізден интернеттен қарап тауып алдым. Не бір түрлері бар екен. Ойладым, мен Қазақстанда бұл жоқ, бар болса да адамдар үйренбеген азнаулық, осыны өндірейін, жасайын, тігейін өзім деп. Жаңағы әйелім тігінші, оған осылай тігеміз деген, миллион табатын деген, сызып схемасын, бюджетін жасап, матасын шетелден аламыз деп қоямын, машиналарды таңдап қойған. Содан кейін бір күн интернеттен сол сіздердің сабақтарыңызды көрдім, YouTube-тан. Көрдім де шешім қабылдадым да. Мен міне осыны тігіп табысқа жетуім үшін, яғни маған бизнес саласында білім керек. Ол үшін осы бизнес бастауға барып оқып алайын. Деп осылай сізге келіп, содан сіз енді тігуге болмайды бұны, өйткені әлгі Қытайда миллиондап шығарады, вагондап әкеледі. Ертең пілмен арқан тартысқандай боласың. Көзім жетті оған. Ертең конкуренция пайда болады, мен тігемін мысалы бір 50-60-ын тігетін шығармын, оны халық көргеннен кейін оны не істейді? Жаңағы Қытайдан әкеледі, мен жаңағы сатып алған аппараттарым бәрі сонымен банкрот. Келгеніме өте қуаныштымын, көп нәрсе үйрендім, өте көп, менің тілім былай жетпейді. Бұл жерде мен бір тілге сүйеніп отырған жоқпын, үйренгенім өте көп. Жалқау емеспін деп өзімді есептейтінмін. Сүрленген жалқау екенімді түсіндім да, сүрленіп кеткен. Өйткені бүгін істейтін тірлікті ертеңге қалдыратын жақсы көретін. Бүгін жартысын жасап, қазір бизнес бастауға келген таңғы 5:30-да тұрамын күнде. Кейде үйренгендігім сондай, осы бір айдың ішінде өзім автоматты түрде оянып кетемін да. Мен әйелім айтам, менің бір жетістіктерімнің көзі көрініп тұрған біреу осы деймін да. Мен будильниктен бұрын тұрып кетемін да. Автоматты түрде өзім атып тұрамын. Мен қанша кеш жатсам да, қанша аз ұйықтасам да, бірақ адам өз еркімен оянғаннан кейін адам сергек болады екен да. Тұрып кетемін, бір күн атып тұрдым, уже ойымда тұр, қазір сағат 5:30 болды деп. Сағатымды барып алып қарасам, сағат 4 болған болды. Сонда менің мына миым автомат түрде оятып тұр да мен. Қазір сол менің бір әдетім айланды да, дәл қазір. Содан енді ақырын-ақырын тәжірибемен бір күн санап сіздің айтқан сөздеріңізге, әрбір ана айтқан сөз ғана бір естіліп қана қалады да. Бірақ ол сен басыңа келген кезде ол сен түсіне деген да адам. Соны түсініп жатырмыз. Содан кейін өзімнің қаншалықты білімсіз екендігім осы бизнес саласында. Өте білімімнің жоқ екендігі, яғни осы салада жүре берсем ары қарай қандай жетістіктерге жететінім, мақсаттарым айқындалды да. Мен бір жылдан кейін кім боламын, екінші жылдан кейін кім, 10 жылдан кейін кім боламын, еліме не істей аламын. Мен өзім анам былай тәрбиелеген әкешім. Адамның баласы болма, әкеңнің баласы болма, адамның баласы бол деп. Атымды адам қойған соң әлгі қайтқан адам болайын, халқымның адам болған соң қайда барып оңайын дейді ғой. Сол сияқты, сол ұранмен өскен бала кезімнен. Тәрбие солай болды. Ана адам арман мақсат қойғаннан кейін адам өмірдің мәні, әр күннің мәні мағынасы. Содан екінші жеткен жаңа айтып отырмын, үйренген нәрсем өте көп. Жаңағы бір секунд демей ақ қояйын, бір минутым босқа кетсе кәдімгі жүрегім ауыратын болды да. Қазір бұл төбеде Құдай тұр, ағымнан жарылып айтып отырмын. Бір минутым кетсе дегенім кәдімгідей жүрегім ауырады. Жоспарлап, әр сағатымен жоспар қойып, жаңағы сіздің айтқан күнделік жазуды әдетке айналдырдым. Жылдық күнделік жазып қойдым, жылдық жоспар. Одан кейін бар 10 жылдық жоспар жазып қойдым. Мен ол үшін мысалы мен бір жылдағы мақсатыма жету үшін әр күнімді, аптамды, айымды бөліп тастап, сол бойынша жұмыс жасаймын. Сендерге әлі қанша, бір айдан енді асты да? Бір айдан асты, енді бір 20 күндей қалды ғой. Бір ай 10-15 күндей болды. 15 күндей. Табысың қанша болды қазіргі кезде? Қазіргі табысым 625 мың теңге таптым жалпы. Қазір
Келді. Курс біткенше қанша деп мөлшер боласыз? Миллион деп отырмын. Жақсы, онда біз сертификат береміз осы кезде ана. Миллионнан асса қыранның сертификаты. Бізде 300 мыңға, 100 мыңға дейін тапқандарға біз ана сары ауыз балапан деп сондай сертификат дайындаймыз. Бұл әлі балапан, біреу тамақ беру керек деген. Шынымен. Жақсы, ары қарай өткен жол сен немеде интенсивті ме айтып қалдың ғой? 40 миллион деп бейіл қойып отырсың ба? Жоқ, сол мен соны ұстай алмадым. Әлде айына 40 миллион келетін түбі бизнес болады деп. Айына 40 миллион деп отырмын. Мен өзім ойлап көрсем ол декомпозиция жасап есептеп көрдің ғой, да? Мына өзім сіз деген декомпозицияны вообще игердіңдер ме? Мен өз басым игердім белгілі дәрежеде. Әлі де үйренетін бар. Яғни жаңағы сенің өзің жасап отырған салам компаниям немесе болашақта соның ауқымы өскен сайын деген декомпозицияда өзгеріп отырады ғой. Ол үшін саған адамдар ала бастау керек. Әлі сен адамдар ала бастау керек. Менеджер по продажам дейді ғой. Сату бөлімін қалыптастыра бастау керек қазірден бастап. Бір адам алып, сонан кейін екінші адам, сонан кейін есептеп көрдік қой. Шамам жеткенше есептеп көрдім. Шамам жеткеніне дейін есептедім. Келесі айға қанша деп қойдым, мысалы наурызға? Келесі айға 3,5 миллион деп қойдым. Сізге таза пайдам, да? Таза пайдам. 3,5 миллион табуым керек деп. Қазір серіктес таптым, мықты. Жаңағы өзінің идеясы бар. Серіктесін? Нұрсұлтан деген жігіт. Ең осы жердегі бизнес бастауға келген немелер қайсы? Немене табу? Орта ғой, адам жасайтын орта ғой. Маған келгенде мен оған немене бергенмін. Сен ана салтанатпен біріксеңдер, екеуіңдікі керемет жақсы болады. Екеуің жеке-жеке 1 миллион табуың мүмкін. А біріксеңдер, екеуің әрқайсыларың 5 миллионға дейін жеткізесіңдер. Жалпы 10-ға дейін жеткізуге болады деп. Екеуің қандай идеяларың бар тағы да? Сол көліктің саласында жаңағы мен авто жабу, одан кейін жаңағы Нұрсұлтандық локалайзер деген нәрсе енді. Ол қазақстандық брендпен шығармақшы. Брендпен шығармақшымыз және де еске салатын тауар жаңағы не? Қазақтың елін, елін, жерін бірлікке шақыратын сонда енді былай айтқанда жаңалық. Біздің жасап жатқанымыз жаңалық. Біздің артықшылығымыз сол. Нұрсұлтанның идеясы бар. Мен өз идеямды айтамын. Нұрсұлтан оны байытады. Мен оны кім байытамын? Негізгі ақша жасаған кезде тек қана онымен табыс емес, ар жағына бір идеология болса, елге, жұртқа пайдасы тиетін деп. Мақсат сол да бізде. Арақ сатып та, темекі сатып та адамдар пайда тауып жатыр ғой, ана газдалған сусын сатып та біреуге зиян тигізесің. Мысалы сенікі балаларды дамыту, да? Алғандан да риза ғой. Иә. Кімдердікі мысалы көлікті, ары қарай бір ұлттық идеология бар да жасап жатқан. Иә, қазір шынымен де ою өрнекке көбісі жақын ғой, даже өздерінің заттарын заказ берады ғой. Тек қана ою емес, сендердікі машинаның арт жағында бір жанып тұратын немене. Оны айтады, түріктердің өздерінің айы шығып тұрады екен деген сияқты да. Тағы бір еврейлердің де немене шығып тұрады екен, алты жұлдызы бар ғой. Сол сияқты қазақтың да бір ордасының, қазақтың мүмкін алашорданың идеяларын. Иә, солар жалпы бәрін жоспарын жасап, өзіміз жаңағы фотошопта осы идеямызды жасау үшін фотошопта 100% меңгердік деп айта аламын. Өйткені біз фотошопта тек баннер жасап, иә, өзім таргетинг беріп жасадым. Бұрынғы нишамды таргетингпен жіберіп, өзімнің екі сайтым болған. Сол сайтымды таргетинг арқылы бірінші күн таргетинг сабағы болған күні осыдан таргетинг жібердім. Салтанат, осыдан бір екі ай бұрын саған осылай 40 миллиондық бизнес, мысалы айына табатын бизнес жасай аласың десе, саған қандай ол адамға не айтар? Ол былай айтқанда не ғой? Айға жаяу барған сияқты ғой, қиял нәрсе ғой, да? Арыстан айға секіріп. Жоқ, сол сияқты нәрсе ғой, мысалы. Сол сияқты нәрсе. Сенің жалақыда жүрген адамға, мысалы, 150-130 мың деген жалақ жүрген адамға. Содан кейін тағы бір үйренген. Сонда мынандай сөз болды ғой, енді егер ондай оңай болса, неге елдің бәрі жасап кетпейді? Соған не айтасың, мысалы, мен өзім ойлаймын, шындығында да қиын емес екенін көздерің жетті, да? А неге елдің бәрі жасамайды осыны? Мына сіз айттыңыз ғой, әлемдегі ең бір жақсы оңай нәрсенің бірі бизнес жаса. Сіз айттыңыз, Стив Джобс мысалы 5% мен білімімді, ақылымды дейді да, бизнеске арнаймын дейді. Менің проблема түсінген баста екен да проблеманың барлығы. Біздің санамызда, жаңағы сіздің санаға сенім сөздерін сіздікін алып тыңдай бастадым. Мен мына жақты уже программалай бастадым да қазір. Мен қалай да 40 миллион теңге табамын, ол үшін не істеу керекпін? Менің миым соған сіңгеннен кейін менің әрекетім, менің түрім бизнес бастауға келгеннен бері соңғы екі апта адамдар көреді де айтады, Сатан сен деген жадырап жүр, бұрынғыдай емес. Мен қабағым түйіліп ойлап жүретінмін, кәдімгідей ойға батып жүретінмін да. Бір нәрсені ойға батамын, бірақ шешімін таба алмайтынмын. Ал қазір менде ойым бар, оның шешімдерін нақты көрдім, сондықтан менің жүзімде бір белгілі бір
nur дейді ғой. Бір сенімділіктің оты шығып тұрғандығын мен басқа халықтардың айтқанынан байқап жүрмін де. Адамның миындағы нәрсе көз. Иә, маған айтады, сен ана UI-дегі жұмысың саған қатты ұнайды деймін. Жүзің нұрланып кетті деп. Мен айтамын, кез келген жерде осы бизнес бастауға келгенімді және де осы сабақтың артықшылықтарын кез келген ортада айтып жүрмін де, достарыма да жеткізіп жүрмін. Сол кезде аффирмация деген нәрсе, сіз айтқан санаға сенім сөздерін сіздікін тыңдадым. Одан кейін интернетке кіріп көптеген жетістікке жеткен адамдардың жазған аффирмацияларын жинадым, өзіме тауып алған. Бір апта біреуін тыңдап жүрмін, ол уже маған сіңіп әбден, еткенге келесісін ауысым. Мен ана аффирмацияны тыңдағаннан кейін кәдімгідей адамға ерік-жігер өзінен өзі. Сонда әгер шындығында не бір аффирмациялар бар? Мына қызығы, оян қазақ дегенсе 100% қазақ білетін шығар, Мұзақып, Мағжан деп айта бастайды. Оян орыс, оян кореец, оян неміс, оян өзбек дегенсе жоқ екен. Соң қарағанда шындығында да болып өзі әгі оян дегенде ұйқыдағы жатқан оян емес, санадың ұйқысын айтып отыр ғой. Сонда ана Мағжанның осында мен де шындығы керек, бұрын жалпы айтатын енді оян деп айтатын. Сонан кейін осы не айтқан дегенде маған бір кісі айтты, Мағжанның жатыр деген өлеңін оқысаң, сол жерде тура жауап ашық деп. Сол кезде Мағжан айтып отыр ғой, басқа жұрт аспан көкке асып жатыр, кілтін өнер білім ашып жатыр, бір ай, бір жұлдыз, бір күн боп Тәңірдінің жарқырап көктен нұрын шашып жатыр деймін. Шынында қазір тірі болып келсе, қазір де соны айтатын еді. Сонда неге екіні бір жасап кетпейді десе, тек қана сана оянса, олай қазақ талантты халық. Әңгіме жоқ, просто сананы оятатын болса, қаржысыз бизнес бастауға бола ма, ақшасыз бизнес бастау мүмкін емес, ол деген ол қияли, ол бизнес бастау үшін ақша керек деген адамдардың әңгімесін керемет көп естимін, сен де еститін шығарсың. Өзіңе осы уақытқа дейін ой болды ма? Сонымен біз енді жалпы қазақтар, жалпы сол советтік одақтан бері келе жатқан адамдардың балалары болған, олар ойлайды барлығы жалақымен жұмыс жасау керек, бизнес деген ол албат адам істейтін нәрсе емес, қолында ақша болу керек деп ойлайды, тамыр таныс болу керек. Менің әке шешем де солай ойлады, солай айтатын маған. Жақсы жұмыс жерде жақсы айлық беретін жұмысте ол бизнес деген ол болмайды, өтірік нәрсе, қауіпті, елдің бәрі ала істей беретін нәрсе емес деп. Сон мен декретте отырған ана болғандықтан бірде болмасын бірде өзім. Сен қайдан көріп келдің осы? Фейсбуктан, әлеуметтік желілердің барлығынан көрдім сізді, ерік жігердің сабағын көрдім. Сон ойладым менде де үйде жатпай бірден істеуім керек, уже балам бір жасқа шыққанда жұмыс істеуім керек. Бір адамның табысы ешқандай нәрсе жеткізбейді, үй алуымыз керек, үй салуымыз керек дедім. Содан бизнес бастаудың алдымен интенсив курсына қатысып көрейін. Содан екі күндік курсқа. Ол кезде вообще ештеңе ойлаған жоқпын. Не істеймін деп қана жүрдім, көзімде тұман. Бірден істеу керек әйтеуір. Көп тұман, иә. Бірден істеп әйтеуір бірден ақша табу керек. Ал не істеймін, бірақ көз алдымда ештеңе жоқ. Сол келдім. Бірінші күннен бастап уже тұмандар сейіле бастады ғой ақырындап. Ерік жібер сабағын көру керек, санаға сенім, солар сөздерін есту керек дедің, солай істедім, естідім, көрдім. Содан бастап санам ақырын-ақырын ояна бастады. Солай жасауға болады екен, былай жасауға болады, жолдар ашыла бастады да көрініп. Сосын сіз айтыңыз, нөлден бастаған адам қолында ақша жоқ болса, мысалы саудасы бар адамның саудасын дамыту арқылы сол ақшаны жасап алуға болады. Динозаврларды тауып алып соларға бір жақ қайырымдылық көмек қой, оларға да саудасын жүргізу керек. Мысалы базарға барасың, тоңып үсіп өліп тұрады, бірақ саудасын жүргізе алмайды, жолын білмейді, білім жоқ. Соларға көмектесу арқылы өзіңді ақша тауып оларға да көмегің тиеді. Сосын жұмыс ертеңінде базарға шықтым, көрейін не бар екен, не адамдар не сатып жатыр, не сатуға болады, не қатысы ертеңінде. Бірінші зерттеп көрейін, адамдар не сатып жатыр, адамдар не алып жатыр, не сұрап жатыр, соны көрдім. Сосын бір жерге бардым, өзім балалардың киімін көбіне эксперт болып аламыз ғой, екі баладан кейін уже қандай тауар балаларға ұнайды, қандай тауар алса адамдар көп алады мысалы. Сосын алдымен онда балалардың киімінен бастап көрейін, одан ойыншыққа деп. Сосын бір кісілер отыр екен, Түркиядан, сон Россиядан киімдер әкеледі. Бірақ айтты маған, офтың бағамен де осы бағамен беремін, розница бағамен де осы бағамен беремін деді да. Бірақ сол киімдерді мен басқа сайттардан, нелерден көріп жүрген, екі есе арзан. Бірақ олар сата алмай отыр да. Сапасы жақсы. Сапасы жақсы, жалпы
2-3 эселеп сатсаң да өзің де сата алатындай қарадым. Айттым, мен интернет магазин ашайын деп отырмын. Сіздердің заттарыңызды постоянно кейіп алып тұрамын. Басқа да қалалардан мен сіздерге серіктес тауып берейін. Сіздер оптым бағадан маған беріп тұрыңыздар. Неше қанша штук алсам да, қанша кейіп алсам да деп. Жарайды, бізге бәрібір, біздің тауарымыз өтсе болды, жақсы болды деді да, қуанды. Екеу танысып, тәтей мен аға екеу. Соған келістім. Одан кейін ойыншықтарға бардым. Биылғы жаңа шыққан ойыншықтарда не бар деп. Бізді ана көрсетті ғой. Қытайдың осындай-осындай тауарлар келеді, солардың ішінен таңдаңдар. Сол кезде ана конструкторды көрдім ғой. Сол сияқты балалар қызықтанды. Мен дамытатын немен ойыншықтар бар екен. Өзімнің де балаларым бар. Үшеу мен абысынның балаларымен бәріміз бірге тұрамыз, 6 баламен. Олардың да бар 6-4-5 жастағы, әр жастағы балалар бар. Солардың миын дамытатын қандай ойыншықтар ойнайды қазіргі балалар, сұранысқа қандай, ата-аналар қандай ойыншық алады деп көрмедім. Конструкторлар шығыпты неше түрлі. Өңдерді, түстерді ашық-ашық балаларды тартатын өзіне. Оларға бір адамға келістім. Менде осындай қалада интернет магазин бар, ойыншықтардың сататын. Сон сайтым бар деп. Мен ол сайт жоқ қой, біраз сөйтіп айттым да енді былай. Зияны жоқ отырып. Иә. Мен сізден кеп алып тұрайын. Сіз сізге сосын постоянно қабырдар боламын, мысалы бағаларын сұрап тұрамын, қанша ішінде предметтердің барлығын сұрап тұрамын, информация сіз беріп тұрасыз ба деп сөйтіп едім. Жарайды деді, ол кісіге де келісіп алдым. Сөйтіп үйге барып интернеттен қарадым, бірақ россияны украиналар уже бірден бізден бір сатар алда жүреді екен ғой. Солардың суреттерінен суреттер алып қойдым. Крадика художник, иә, қойдым да. Сосын олардың характеристикасын қарадым да, олардан да өзгертіп сөздерін, тақырыптарын қойдым. Сөйтіп ертеңінде, как раз ертеңінде звондады ғой уже. Алғашқы звонок болды. Таңға қалдым, ойға не болып кетті деп, нені деп айтам деп, қолымда товар жоқ. Жүрегім дұрсы деп. Сон бір орыс тәте звондады, сөйтіп мен бүгін немеремнің туған күні еді. Соған подарок жасайын деп едім. Мен бүйтіп қойғанмын, идеальный подарок для вашего ребенка деп қойғанмын ғой. Соған натура тақырып сай келіп тұрды ана кісінің іздеген подарок дегеніне. Сол деген. Бірақ қазір мен бар ма екен жоқ па екен біліп алайын складтан. Сосын мен сізге қайта звондаймын дедім. Сосын сұрадым, осындай сұрап жатыр, сіздерде осындай бар ма деп. Бар деді. Сосын жарайды деп қайта ол кісіге звондап едім. Ондай болса маған ертең бүгінге кел, бүгінге керек, кешке туған күн тойлатайық деп жатырмыз. Екі предмет, 20 предметтен екі набор керек деді. Соны апарып бердім, базардан алып ап, соны тура доставкасын жасап, доставкасына еще алдым қаланың ішіне деп. Қанша алдым, қанша таптың сонымен? Бір 5000 теңге алдым. 5000 теңге пайда, таза пайда сонымен басталды. Одан ертеңінде сол балалардың киімінен бір дабылды салдым, екі балам бар. Екеуіне кигіздім, видеоға түсірдім, суретін алдым жеке-жеке. Оны сүтіп қойдым, екі еселеп. Сүтіп и офтым, и розница деп те бағаласым мен қойдым. Оған да адамдар звондады. Бірақ мен ол жерде қателік істегенім, киім деген қиын болады екен, размерлер болмай қалады екен бара қалған кезде. Ертең аламын деп барған кезде сенің алдында біреу сатып жіберуі мүмкін, алдын ала келісіп тұрмасаң. Сөйтіп бір клиенттен айырылдым. Одан кейін үшінші нишан болғанда 3 сағатты таңдадым, новинка. Оған мен тестер өтеті үшін OLX-ке бердім, байнер жасадым. Соны бірақ та қолымда тауар жоқ, ақша жоқ қой, менде ноль капитал. Заказ берейін десем звондап жатыр, андай зиян тимейтін өтіріктер айтып жатырмын, келесі апта келеді уже заказ, бітіп қалды деп. Жарайды, онда сіз мен данныйларымды қалдырып қояйын. Бізге офиске керек еді, үйге керек еді, маған даже үйлерінің обойларын жіберді ғой. Осыған қандай не таңдасақ болады, расцветка таңдасақ. Уже қиналдым мен. Содан мен айттым күйеуіме, айттым күйеуім жиһаз жасайтын еді, давай мен сенің бизнесіңді жүргізіп берейін, содан ақша түссе маған заказ беретін ақша бер дедім. Ол да реклама жақсы жібере алмайтын, OLX-тің әлгі 2 миллионның жарнамалары бірақ астында қалып қойған, көміліп қалған немелер ғой, дұрыс жасалмаған, реклама жасай алмайтын кісі болатын. Соған айттым, мен сенің 3-3-2 деген әдіс болады екен, сонымен мен сенің рекламаңды жасап берейін. Сен маған заказ берсе, мен саған маған бір 10% ба бер, мен өзімнің затыма соны салайын дедім. Солай алғашқы мен өзім тестер өтетіп көру үшін маған звондаймын екен деп әдейі өзімнің нөмірімді қойдым, жиһазды рекламаға жасап. Сөйтіп кешкісін бір аға звондады. Енді өзі бұрыннан бері естіп жүргенімен былай былай түсіндіріп айтып едім. Сол жиһазға сол күні тағы заказ алдым. Тек кухнядан 60 мың,
одан кейін басқа да жиһаздарын алып, сол мен 60 мың 120 мың теңге пайда таптық одан. Сен жалпы сен әлі 20 күн бар. Жалпы табыс қаншаға жетті? 330 мың теңге. 330 мың әлі енді. Одан кейін офисіне мебельге заказ алдым. Тіреді сағат не болды сонымен? Тіреді сағат енді. Сұраныс бар екен, көзің жетті. Көзің жетті, енді бүгін заказ береміз. Жиһаз сияқты не істемексіңдер? Дамытуға күйеуің, жолдасың немесі? Ояна бастады ма жоқ? Ояна бастады, иә, мен ол кісіге айттым, осылай осылай жасасақ болады екен, мысалы таргетинг рекламаға жіберу керек екен, клиент нетіп тарту үшін. Таргетинг рекламаға жібердік, екі күн болды, заказдар бар. Еще буклет жасату керек болады. Жақсы, әдемі, әдемі каталог жасату керек. Сонымен бренд бөлек жасаған жоқсыздар ма? Бізде ең қателік болғанда андай клиенттерден ат деп алмайды екен. Сонымен видео ат деп алыңдар деп жатырмын уже. Бастап сайтқа қоятын ат деп жоқ. Сол кішкене бізде минус болды. Ең немене мен айтып жүрем ғой әге. Ең жақсы реклама жарнама ол риза болған клиент деп. Иә. Самый лучший реклама это довольный клиент. Кейс. Соны айтып жатырмын, бірақ андай адам өзі келіп көрмегеннен кейін біреу айтқан енді жеткізе алмаймыз ба ағай сияқты айтып, кейбіреулер түсініп қиялинасы айтып тұрған сияқты болады ғой. Қазір енді абысыным екеуміз тағы да бір проектін қолға алып жатырмыз. Қандай? Ручная работа, қолмен жасайтын тоқитын и аксессуар жасайтын қолда. Соған жеке екеуміз сайт жасап, солай қолға алып жатырмыз. Саған басында қарсы болғандар болды ма? Айсам алдық сияқты. Нең бар, бұна өтірік, сетевой маркетинг деп болды. Кімдер? Әке шешем болды, қайын әпкелерім, нелерім болды. Ол андай күмәнмен қарады да, ол немене оқу, ол қайдан тез ақша табады деген, ол өтірік болады ғой деген сияқты. Мен айттым, ол адам біліммен де ақша табады, сол білімін пайдаланып табыс көзін айландыруға болады. Мен қандай осыдан білім алып алайын, сосын қандай да зат сата аламын деп. Сонда қазір көздері жете бастады ма? Көздері жетті, қолдарына ақшаны көрсетіп былай неткеннен кейін. Өздері де күнделікті қарап отыр ғой, мен істеп жатқанымды. Жақсы. Андай ең алғаш рет келген кезде аятпен жазылғанбыз. Аят маған әзірге дейін айтады ғой, сен жүрек жұтқан қыз екенсің дейді ғой. Не болды деймін ғой. Одан кейін деген ең алғаш рет келген кезде тауға біз үлгермей қалдық 8-ге. Содан кейін аят айтады, мен Ахметбек аға үшін келе жатырмын деп келе жатырмын, мен бизнес бастау деген аты ғана ұнады, сол үшін келе жатырмын. Сенген мен ешқандай бүйтіп дайындалған жоқпын, ай сайын мен ерік жігер сабақ оны білмеймін. Маған ең алдымен Қазақстан телеарнасынан бизнес бастау деген естідім. Сөйтіп 5 минут ең соқ бітейін деген кезде көріп қалдым да, 2 айлық сабақ, сөйтіп деді, болды. Енді өзім ойлап отырмын, қалай соған жазылса болады, қайдан информацияны алса болады екен деп отырсам, қайдан тапсам болады екен деп сөйтіп отырсам, әкем айтады, менде Фейсбукта бар, менде андай каждый жексенбі сайын 8-де жиналды, сол жақтан барып сұрап ал, қаншада, қай уақытта кездесу керек екен деп. Таңғы 7-де тұрып, 8-де басқа шлагбаумның алдында тұрып, сөйтіп сонымен қалдым мен. Бедерінің шлагбаумның алдында тұрып. Иә, сөйтіп аят келді ең алғаш рет, сөйтіп таппай қойдық. Содан кейін жаңағы нишаға қаражат демекші, ол кезде өзім оқудың ақшасын әке шешемнен алғанмын сол кезде. Сенген жаңағы тредерочка шынымен де қымбат болғанымен, ол кезде маған 6 адамның несі 100 мыңнан көп керек болды да, тағы да. Бірақ сатып алуға. Иә, бірақ сатып алуға. Сенген ол кезде мен тредерочканы таңдаған себебім адамдармен сөйлесе алмайтынмын. Бүйтіп барып бүйтіп товарымды сатып берейін, екі үш рет бардым да қасында тұрып не деп айттым, динозаврлар иә, мына кісі жынды деп ойлайтын шығар. Одан кейін деген селфиға түсейік, селфиға өз өзімнің екі үш рет сөйттім енді. Одан кейін кетіп қалғым келді ана жақтан, бересіңдер құрсын, ұят шығар, бәрі адамдар көрсе мынау жынды қыз деп ойлайтын шығар дедім да, содан да кеткім келді ол жақтан. Содан кейін қой одан да жаңағы Қытайға товар беріп заказ берейін, ешкіммен сөйлеспейсің да ол жақта. Содан кейін одан өзім алайын деп клиент жинап алдым, жаңағы тестировать етіп клиент жинап алғаннан кейін ақша табу проблем болды. Әке шешемнен сұрамаймын, өйткені оқудың ақшасын иә уже алып қойдым, сен бірінші соңғы қайтар, содан кейін береміз деп айтады олар. Мен не істеймін, онша кредитқа барайын деп сөйтіп кредитті ашып алдым. Алып алғаннан кейін
эксперттарга жүгүрүп келдим. Мен кредит алдым, мен кредит. Маган одобрит этти деп жүрмүн го. Анан аят, расалеттер. Эй, болмайт, болмайт. Ахметбек ага жумстан чыгууга болмайт жана кредит алууга уруксат бербейт дейт го бизге. Сен айтпайт эч кимге кредит алма деп. Сенге алма деп айттык го, не кылып алып алдым дейт. Сенген мен бул эки правила катты билген жокмун, бирок маган клиентим бар, мен өзүмө сенимдимин дейм го алатыныма деп. Сөйтүп кредитимди сол жанагы 3 күн 3 күндө өтүп кетти го жанагы 117,000 таза пайда тагы да кешешеме жанагы 70,000 кайтардым. Өзүм карыздарым болуп керек эмес дедим я. Сөйтүп кредитим жаап. Кредитти тек кана жанагы сыякты сураныс дайым, то есть заказ бар, затын дайым болгон кезде алып керек да. Сонун кийин мен да айтам го, өндүрүштү ашуу үчүн, кызмет түрүн көрсөтүү үчүн сенде алдымен заказ болуу керек. Сонун өндүрүштү ашууга болот. Иә. Негизги осы қарқымнан таймау керек енді. Жел шығып қалды деген термин бар ғой бізде. Желдерің шыққан ба енді. Жылдық арман қою керек те, содан кейін ең бастысы адам сол тапқан қаражатын қайда жұмсайды. Соны көз алдың елестеткен. Үй алдың, көлік алдың, атаңа сыйлық жасадың, соны адам көз алдың елестеткен кезде дофамин бөлінеді. Білесіңдер ғой, дофамин. Жаңағы зарплата түскеннен кейін оған қарамайсың да ғой. Ана тапқан пайдаңа қарайсың. Отыра береді, ой қандай жақсы, артық мен ақша тауып жатырмын деп ойлайсың ғой. Сөйтіп. Жақсы, енді мен айтатыным осындай талантты жастардың қатарына қосылғыңыз келсе, тезірек сапалы қазақ ұйымына бизнес бастауға асығыңыздар. Адам жасағанды адам жасайды деген. Шынымен де жаңағы салтанаттың сөзінің жаны бар. Қазір үйге келген кезде үйдегі жеңге, мамалар телевизор қарап отырады. Уақыттарын қандай көп етті деймін ғой. Ана екі айдың ішінде түсінген себебім бір уақытта бос емес қой. Любой уақытты пайдалы өткізу керек. Ең болмаса тақпақ жаттап, ең болмаса кітап оқып. Сонымен не бірінің кемен айналыссаңдаршы десем, немен дейді қазақта бар ғой. Бірден кемен әйтеуір айналысса. Бірден кемен енді айналыссаңдаршы деп. Сен сияқты, а мен таңғы алтыда тұрамын да таңғы сабақты былай барып кухняға барып қоямын, анан барып бүйтіп сөйтіп таң түнгі 12-ге шейін ерік жігер сабағын сөйтіп қоямын да сөйтсем деген осы Ахметбек ағайларын шаршамай ма сәлеуден дейді ғой. Таңның атысынан ұйықтағанға шейін соның қолымнан сотка түспейді, өстіп жүресің ғой дейді ғой. Жоқ, тыңдасам тыңдай бергім келеді, тыңдай бергім келеді. Тыңдағанмен болмай және де сіңе береді екен, ойыңа сіңіп одан кейін уақытыңды бірде бір уақытыңды бос жібермеуге тырысады екенсің. Таудан да қалмай шақырып келдім. Бизнес бастау мен оңай демекші, шынымен де уақытты босқа өткізгенше ертерек бастаған дұрыс екен деп ойлаймын. Уақытты өткізбей ертерек бастағаныңыз өзіңізге жақсы болады. Өте тәжірибе көп жинайсыз. Бұл жақта тек қана адаммен сөйлесу, сайт жасау, таргетинг демекші. Таргетингті баяғыда мен үйреніп қалғам. Адам айтқанды ғана істеп үйренгенмін да. Содан кейін сайтты өттік, ананы бәрін әрі семіз сайын өткеннен кейін таргетинг жасап біткеннен кейін күтіп жүрмін ғой, енді не істейміз деп. Сөйтсем менде заказ келеді екен таргетингқа, оны білмеймін, әйтеуір жасадым болды деп қорқып қойғам. Сөйтсем ана жақта 5 заказ, клиенттер менің звоногымды күтіп жүр. Тауға шыққан кезде Бауыржаннан сұраймын ғой, таргетинг жасадым, келесі жолы қандай сабақ өтеміз десем, сен андай интернетті ашып қарап жүрсің ба, адамдардың заказы бар ма деп. А оны қарайды ма деймін ғой. Иә деп таудан түсе салып келіп үйге асығып келіп қарасам 5 звонок ана жақта. Өзім таңғалып, мә менікі де көрініп жатыр екен ғой тірек дорожкам деп өзім таңғалып, сөйтіп 5 клиентіма да сөйтіп тірек дорожкамды өткізіп жібердім. Сол күні как раз воскресенье күні болып, сөйтіп барлығын апарып ұнаған соншалықты, сол себептен бизнес бастауға ертерек келгеніңіз дұрыс болады. Дейл Карнегидің бір мынандай сөзі бар екен, табысқа жету үшін 15% қазіргі заманда техниканы білу керек. Яғни 15% сіздің табысыңызға әсер етеді, бұл бір. Екіншісі біліктілік, яғни сіз көшбасшылық қабілетіңіз, адамдармен қарым қатынас жасай білуіңіз және де білім, қалғанының барлығы. Осы екі категорияның барлығын осы бизнес бастау мектебінен үйрене аласыздар. Ең бір мақтанышпен осы мектепті көкке көтеріп айтатын бір сөзім, бұл бизнес бастау мектебі тек қана сөздің емес, істің мектебі. Яғни айтылған нәрсе жасалады, жасалған нәрседен табыс түседі. Сондықтан табыс табуға, білім алуға, заманның көшіне ілесуге шақырамын баршаларыңызды.
Мухагали Макатаевага атамыз айтады ғой, жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем де өзімнен. Шында да қазіргі өмірде адам жақсы болып жүруде, жаман болып жүруде өзіне байланысты. Ал жақсы болып жүру үшін адамның қаржылық қиыншылығы болмау керек, қаржылық қажеттілігі болмау керек. Қаржылық қажеттіліктен қиналмай, қиындықсыз шыққыңыз келсе, бизнес бастауға келіп, кәсіп ашыңыз. Кәсіп ашу үшін ешқашан кеш емес, жасқа да, жынысқа да байланысты емес, ол адамның өзінің табандылығына, ерік-жігеріне байланысты. Ал қаражатқа байланысты дейтіндерге де оларға да мен айтатыным, адамның ерік-жігері өзіне деген сенімділігі білімі болса, қалтасында қаржы жоқ болған жағдайда да табыс тауып кәсібін аша алуға болады екен. Оған көзім жетті осы мектепке келіп, сіздерді де шақырамын. Біздің сайттан бизнеске қатысты көптеген мәліметтерді ақысыз ала аласыз. Егер сіз бизнес бастау жайлы білмесеңіз, тіпті мүлдем көрмесеңіз, осында көрсетілген видео үстіндегі батырманы басыңыз. Ал сайтқа сілтеме видео астындағы жазбадан көре аласыз.